Ақырғы үш күн бойы округтің әскери дайындық жөніндегі басқармасының начальнигі комдив Брилев төрт командирмен қосылып, біздің машықтану тәжірибеміздің қорытындысын тексерді. Оны әскер тілінде сынға салу, инспектирование дейді. Ол сынғақ бойлы, бадырақ көк көзді, таңқы танау, байсалды, байыпты кісі болатын. Әскер тілінде инструктирование деген сөз ол нұсқау, ақыл айту деген мағынада. Инспектирование деген сөз сыннан өткізіп, емтихан алу деген мағынада. Сыннан өтіп, емтихан беру алдында кім қобалжымайды? Соревнование деген сөз бәйгеге қосу деген мағынада. Чистяков тобымен бұл сынауда біз бәйгеге қосылып отырмыз. Бәйгеде кімнің артта қалғысы келеді? Әр кім шамасы келгенше намысқа тырысады. Ең үлкеніміз Вахаловтан бастап, ең кішісі маған дейін қобалжуымыздың себебі осы еді. Мен турникте айналудан сүріндім. Момышұлы, неге жаңылдың? Сізге не болды деп, шыдамың жеңе алмай, сенгендігім сен болсаң деген көз қарасымен зекіді маған Вахалов. Бұлай болады деп өзімде ойлағам жоқ едім, дедім мен ентігіп тұншыға жауап қатып. Қайтала, Павел Васильевич, асықтырмаңыз, өзі де ұялып қалды ғой, кішкене дем алып, етек жеңін жинап алсын. Содан кейін көрерміз, деді комдив Брилев Вахаловтың сөзін бөліп. Мен қызара бұртып, бір шетке ығысып барып, жерге төмен қарап отырып қалдым. Әй, саған не болды, өзіңді өзің ұстай білмейтін жігіт екенсің ғой. Сенің сасқалақтағаның кесірі күллі біздің топтың намысына тиіп отыр, деп зекіді Бусин. Мен үн қатпадым. Бусиннің зекігенін естіген комдив Брилев ала көзбен бір қарап, сәтсіздікке әркімде душар болады. Жолдас Бусин, барлық қимыл өне бойы сәтті бола бермейді. Ие қанбаған қамырды етке салма деген мақал бар. Ініңізді мазаламаңыз. Ол жігітке әзір тыныштық керек. Кемітпей, кекетпей сөйлеңіз дегенде, Бусинде қамығып төмен қарап отырып қалды. Қасыма тағы да екі кісі үнсіз келіп отырды. Сендер де айып алаңына жеттіңдер ме, дедім. Мен Красноносовты кекете сөйлеп. Ол әлгінде ғана мен сүрінгенде маған түнере қарап, атарға оғы жоқ еді. Сүрінбейтін кісі болмайды, деп комдив жаңа ғана айтты ғой. Сен жалғыз болмасын, деп екеуміз де сүрініп қасыңа кеп отырмыз, деді Пашковский күліп. Момышұлы, деп шақырды Вахалов. Мен орнымнан ұшып тұрып, жүгіріп бардым. К снаряду, деп қатал бұйырды Вахалов. Мен аяғымды нық-нық басып, турниктің астына келдім. Құжырланып, екі қолымды сермеп, турниктің белдеуіне қолымды қапсыра жабыса кеттім де, барлық денемнің салмағын салып, аяғымды сермеп, шыр көбелек айналдым. Оны әскер тілінде айтқанда крутил солнце дейді. Дәрменімді біраз басып, турниктің белдеуіне қолымды босатып, жерге ырғып түстім. Вахалов жымиып күліп, дұрыс балам деген көзбен маған мейірлене қарап тұрды. Комдив Брилев, дұрыс қарағым, сен спортсмен екенсің. Әрине, мына қимылыңа бес қойып, баға беруге болар еді. Бірақ алдымен сүрініп те алдың ғой, жігітім. Сол себепті төрттен артық баға бере алмаймын. Жолдас комдив, деп Вахалов жалынғандай сұп-сұр болып кетті. Павел Васильевич, мен осылай шешімге келдім. Мен таласпаңыз, деп тастады комдив. Құп, жолдас комдив, деп Вахалов қалт тұрып қалды. Мен инспектормын, Павел Васильевич. Мен қалыстығымды ғана айтам, кешіріңіз. Әділеттігіңізге рахмет, жолдас комдив, деп Вахалов қайтадан қалт тұрды.
Машықтану нысана атумен аяқталуы тиіс еді. Күн жарқыраған ашық болатын. Таңғы сағат 10-да екі топта гарнизонның атыс алаңында сыналу үшін салтанатты сапқа тұрды. Әскер тілінде оны тир дейді. Брюлев Вахаловтан рапорт қабылдағаннан кейін әр тобымызды өз орындарымызға апаруды бұйырды. Оның көмекшілері нысананың жайын оқ сайман қорамсағы мен қару-жарақтың атыс тартысқа дайындығын тексеріп жүр. Кезектесіп нысанамызды атқылап жатырмыз. Көз алдымыздағы нысана дөңгелек қара қағаз, қашықтығы 100 метр. 2 минут ішінде 3 оқ атуымыз керек. Алтылық шеңберден оғыңды жібермей атып, 18 ұпай алсаң, қатардан қалмадың деген баға, 20 ұпай алсаң, әжептәуір атқыш екенсің деген баға. 20-дан асып кетсе, ортан қолдай мерген екенсің деген баға. Мен атқанда 23 ұпай алдым. Осы нысананың жоғарғы оң бұрышына топтанып, 7-8 шеңберіне тиіпті. Қасымызға ақсаңдап сылтый басып Вахалов келді. Ол қортынды шығарғанда екі топтың да көрсеткіші барлық жағынан бірдей боп шыққанын хабарлады. Брилев бірінші орынды ешкімге қимай-ақ екі топта тепе-тең деп актіге жазбақшы екен. Оған майор Чистяков, жолдас комдив, мен өз тобыммен полковник Павел Васильевичпен бәстесіп жүрген кісімін. Не жеңіп беріңіз, не жеңілтіңіз, мына белгіңізге мен көне алмаймын депті. Мен де шыдадым, інім, арпалысып көрейік деді Вахалов. Ұсынысыңызды өзің айт, мен көндім. Чистяков екі топтан бір-бір үздік атқышты таңдап сайысқа салайық. Қайсысы жеңсе жол соныкі депті. Мен сайысқа дайынмын, таңдамаңды шығар майданға. Мен де құр қол емеспін. Чистяков өз тобынан Петровты таңдап шығарып отыр. Оның бүгінгі атыстағы көрсеткіші 23 ұпай. Бізде Пашковский жолдастың 25 ұпайы бар. Әрине орта қол көрсеткіш екеніне дау жоқ. Бірақ Бауыржан Момышұлының оқ тобы маған зілдей ауыр түсіп отыр. Орысша айтқанда «он стреляет не в бровь, Авресницу», сол себепті Пашковскийдің қадырын білсем де, мына қазаққа сеніп тұрмын. Ал қарағым, сені айтыс тартысқа салдым. Сеніп салып отырмын. Бар орныңа деп толқи аяқтады сөзін Вахалов. Мен Вахаловпен бірге атыс шебіне бара жатқанымда, соңымнан жігіттер, сапарың сәтті болсын деп шуылдасты. Атыс шебіне Чистяков Петровты ертіп келді. Сөйтіп өз тобымыз бен бақылаушылардан алыста атыс шебінде 4 адам қалдық. Менің мылтығым тазаланған еді. Пәкене бойлы арық келген қысық қара көзді Петров болса, сүмбісіне құрғақ шүберекті орап тұрып, менмен жағаласасың ба дегендей маған кекесін қарап күлді. Тірексіз атқан оқ зая кетеді. Мен орныма жаттым да жерден тірек іздедім. Екі шынтағымды ары-бері тірек боласың ба деп сынадым. Қолымдағы кішкентай күрекшені алып, екі шынтағым үшін шұқыр қаздым. Шұқырға екі шынтағымды тіреп, мылтығымның дүмбісін иығыма тіреп нысананы көздедім. Шынтақтарым қолым орнында. Е, атуға болады екен деп ойладым орнымнан тұрып. Мен дайынмын, жолдас полковник деп баяндады Вахаловқа. Ол үн қатпастан қолыма 3 оқ ұстатты, орныма жатып, саусақтарымды сыртылдатып, нысанамды көздеп 3 оғымды бірінің ізімен бірін атып жібердім. Вахалов маған наразылық көзбен қарап, неге асықтың? Заң бойынша 2 минут ату керек еді. Сен 30 секунд ішінде ұшқалақтық істедің дегендей бұрылып кетті.
Алыста біздің топтың менің ұшқалақтығымды сезген біреу, әй сенде асығып аптыққан сабырсыз ит екенсің ғой дегендей жұдырығын көрсетті. Мен снайпер мектебін бітірген кісі едім. Оларға бұл сырымды бұрын білдірген жоқ едім. Сол себепті Вахалов та менің жолдастарым да менің шапшаңдығымды түсінбепті. Енді Петров атыс шебіне орналасқанда Чистяков оған оқ беріп тұрып, жаттығудың шарты бойынша 3 оққа 2 минут беріледі. Асықпай атқын дедім. Білем жолдас майор деп жауап берді Петров. Мылтығын оқтап жатып, Петров жалпайып жата қалды. Асықпастан, аптықпастан, мейлінше сабырланып, бір оғынан кейін бір оғының арасын ажыратып атып жатыр. Тура 2 минутта атып үлгердіңіз, деді Чистяков. Вахалов осылай асықпай ату керек еді ғой, дегендей маған кінәлай ала көзімен қарады. Сынаушылар келді. Брилев топтарды нысанаға апаруға рұқсат берді. Петров оң нысананы мен сол жақтағы нысананы атып едік. Нысанаға 10 метрде қалғанда сынаушылардан Вахалов пен Чистяковтан және жарысқан екеумізден басқалары тағатсыз күтіп тұрып қалды. Петров 24 ұпай, 7, 8, 9 шеңберге тиген, яғни 24 ұпай алыпты. Ортан қолдай мергеннің ұпайын көргенде Вахалов сасқалақтап түкірігін жұта беріп маған ашулы көзбен қарады. Менің нысанама келгенде бәріміз таңырқап қаппыз. 3 оқ та қатар қара моншақтай тізбектеліп бір сызықтың бойына топталыпты. 8, 9, 10-дық шеңберге тиіп 27 ұпай жинаппын. Егде тартқан полковниктің ашуы тарқап, жарайсың, момышұлы деп серпіліп кетті. Брилев менің нысанама қарап үн қатпай тұрды. Шынымды айтсам, жолдас комдив, бұлай болады деп ойлаған жоқ едім, деді Чистяков Брилевқа қарап. Қолын сермеп алып, автоматтан атқандай-ақ тарылдатып еді. 30 секундтың ішінде 3 оқты нысанаға тамаша тигізу дегенге таңырқап тұрмын. Жолдас комдив, Павел Васильевичтің шәкірті, мергенді құттықтауға рұқсат етіңізші, жолдас комдив, дедім. Сабыр етіңіз, кейін топ алдында айтарсыз сөзіңізді, жолдас майор, деді де. Бәсекенің аты бәсеке деп қарқ-қарқ күлді Брилев. Мен жеңілдім ғой, жолдас комдив, деді Чистяков. Ағаңнан жеңілгенге намыстанба інім. Павел Васильевич ағаң болады, деп Брилев тағы күлді. Құп, жолдас комдив, жеңілгенімді мойындап тұрмын ғой, дегенде Вахалов ақсақ аяғын сылти басып келіп, мен сені әрқашанда азамат деп ойлаушы едім, қателеспеппін, рахмет інім, кешір қарағым, деп құшақтап Чистяковтың бетінен сүйді. Күш әкесін танымайды демеуші ме еді халық, ағатай? Жеңілгеніме, сіздей ағаға жеңілгеніме намыстанып тұрған жоқпын, мақтанып тұрмын. Осыған дұрыс түсініңіз, ағатай. Брилев бәрімізді жинап, сап алдында сынаудың қорытындысы жайлы қысқаша талдау жасады. Жолдастар, біз сіздерді оқытқанымыз жоқ, біз сіздерді машықтандырған жоқпыз. Сіздерге сабақ берген, сіздерді машықтандырған менің қасымда тұрған полковник Павел Васильевич Вахалов пен майор Чистяков. Біз сіздерді тексергелі, біз сіздерді сынағалы келген кісілерміз. Сыннан өттіңіздер, жарыстыңыздар. Мен сыншылардың бастығы ретінде алдымен сіздердің командиріңіз, ұстаздарыңыз Павел Васильевич пен майор Чистяковқа рахмет айтамын. Әскер қызметі оңай қызмет емес. Оған сіздер түсінесіздер. Таң атпастан тұрып, түн ортасында бастарың жастыққа тиіп, сіздер өздеріңіздің азаматтық міндеттеріңізді отан алдында ақтағандарыңызға көзім жетті бүгін. Сіздер сияқты інілерімнің барына мен мақтанам.
Сол себепті сіздердің адал ниеттеріңізге шын көңіліммен рахмет айтамын. Қол шапалақтау. Әрқайсымыздың бала шағамыз бар. Өмірлік жолдас шыбайларымыз бар. Менің жасым сіздердің барлығыңыздан үлкенге ұқсайды. Менің ақ ниетті тілегім сіздерден жұбайларыңызға, балаларыңызға, біздің сынаушы тобының атынан сәлем айтуларыңызды тілеймін. Қол шапалақтау. Ертең өздеріңіздің ауыл, қазан ошақтың басына қайтасыздар. Сәтті сапар жолдарыңыз болсын, жолдастар. Қол шапалақтау, деп сөзін бітірді комдив. Нысана сызығынан қайтарда сап түзеген жоқпыз. Топтанып жүріп келеміз. Кімнің ойы екенін білмеймін. Біздің топтың қуанышы қойнына сыймастан, күтпеген жерден мені бастарына көтеріп, нысананың алдынан мені жатып атқан жерге дейін көтеріп келді. Мен биыл 58-демін. Сол өмірімнің 25 жылын әскер қатарында өткізген кісілердің біреуімін. Комдив Брилев айтқандай, әскер өмірі оңай өмір емес. Әр өмірдің азабы да аз емес. Түсіне білген кісіге рақаты да көп. Әрбір әскер қатарында жүріп, менің бірінші көрген рахатым осы еді.